талғар жоғары медициналық медколледжінің 109 тобының студенті Иматай Ақбөпе бізге берген тақырып менің үйімдегі кітап. Менің үйімдегі кітап Әбдіжамал Нұрпейісовтің қанмедер кітабы. Бұл кітапта патша үкіметі кезіндегі үстемдік жүргізген уақытта аламыз. Және сонымен қатар Еламан атты кейіпкер сомдалады. Ол кейіпкердің басынан өткен қиыншылықтары және қорлықтары айтылады. Сонымен қатар Әлей мен Кәлен атты кейіп батырларымыз сомдалады. Сол жердегі олардың рухтары елін жерін қорғайтыны айтылады. Және де ақтар мен қаралардың соғысы туралы да айтылады. Мен сіздерге осы кітапты оқуға кеңес беремін және өзім осы кітапты оқи отыра қызыға түстім деп айта аламын. Бұл Оян қазақ кітабы. Бұның авторы Міржақып Толатұлы. Бұда менің түсінгенім қазақ халқының көптеген қиыншылықтар көргені туралы. Және де осыған орай Міржақып Толатұлы атамыздың бұған деген рухы, яғни қазақ халқы көбейсін, қазақ халқы қырылмасын деген оймен өзінің көптеген білімдерімен өзінің осы күнге дейін еңбектері болған болатын. Осы кітапты сіздерге оқуға кеңес беремін. Менің оқыған үйдегі кітабым бұл Міржақып Толатұлының Бақыш Жамал кітабы. Бұл кітапта Жамалдың қалай қиындықтар мен қорлық көрген жайлы айтылған. Яғни Жамал өзінің сүйген жарына қосыла алмай, сүйгенінің қабіріне бара жатып, жақсы жолда өсіп, қайтыс болған.